Оксана Волкова Михальскан жетекшілігімен женский луч қоғамдық қоры бірнеше жыл бойы жергілікті қоғамдастықтың гендерлік проблемаларын шешу және Ақмола облысының әлеуметтік объектілерімен Қазақстанның басқа да өңірлеріне экологиялық жасыл технологияларды енгізу бойынша жұмыс істеп келеді. Степногорск қаласының тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарына арналған әлеуметтік қолдау орталығында орналасқан энергия тиімділігімен ерекшеленетін фитодиодты жарығы бар жылыжай тиімді энергия технологияларын енгізу жобасы бойынша пилоттық алаң ретінде нәтижелі істің бір айғақты көрінісі. Бүгінгі таңда Степногорск қаласының әкімдігі мен бизнесінің экологиялық қордың шағын гранттар бағдарламасының гранттық қолдаулары арқылы шаһарымыздағы әлеуметтік бейімдеу орталығы мысалында энергия үнемдейтін технологияларды тиімді пайдаланудың желілік жобасын Оксана Олеговна өз командасымен іске асыруда. Непосредственно работа в теплице начинаем с марта месяца. Оно нам позволяет раньше начать процесс именно в северной части Казахстана. Бұл технологиялар Адал Ниет Астана қайырымдық қорымен жерлік жоба аясында құрылып, солтүстік Қазақстан мысалында фитодиодты жарықтандыруы бар энергия үнемдейтін жылы жайдың тиімділігін көрсетуге мүмкіндік береді деп отыр жоба жетекшісі. Жоба 2 жылға есептелген. 2019 жылдың қаңтарынан 2020 жылдың қарашасына дейінгі мерзімді қамтиды. Қалың поликарбонаттан құрастырылған 6-18 метр ара қашықтықтағы алаңды қамтыған жылыжайдың құны 2 миллион 200 мың теңгені құраған. Нысанның өнімділігі іс жүзінде былтырғы жылдан бері дәлденіп келеді. Мәселен, фитодиодты жарықтың әсерінен наурыз бен қараша айлары аралығында 3 мәрте өнім өндіріліп алу мүмкіндігі бар деп отыр жоба жетекшісі. Я хочу еще сделать акцент именно на фитодиодных лампах. Почему необходимо в нашем северном Казахстане в теплицах использовать фитодиодные лампы? Фитодиодты жарықтандыру бұл бізге процесті Қазақстанның солтүстік бөлігінде ертерек бастауға мүмкіндік береді. Өйткені көктем мен күзде күн сәулесі өте аз түседі, ал бұл технология күнді тікелей алмастырады және өсімдіктерді тез өсіруге ықпал етеді. Көкшөптер, сәбіз, қызылшаның бәрін осы жылыжайда өсіреміз. Сонымен қатар, біз картопты отырғызып, орталық тұрғындарын қысқа азықпен қамтамасыз етеміз деп әңгімелі отыр Оксана Волкова Михайлская. Жоба әлеуметтік оңалту орталығында жаңа энергия үнемдеу тәсілдерін енгізуге негізделген. Өңірімізде температураның күрт өзгеруіне бейімделген атаулы алаңдар адамдарды жасыл технологиялармен таныстыруға және олардың тұрмыс тіршілігінде осындай технологияларды қолдануға мүмкіндік беретін дағдылар мен білім алу бойынша жақсы үлгі болып отыр. Жобаның қатысушылары осы орталықтарда оңалтуда жүрген адамдардың өздері. Олар үшін бұл әлеуметтенудің сондай-ақ жеке және кәсіби әлеуетін одан әрі дамытуда практикалық дағдыларды алудың тамаша мүмкіндігі. Данное направление трудотерапии позволяет женщинам более быстрее пройти процесс ресоциализации. Женщина быстрее адаптируется, женщина познает навыки выращивания, засеивания. Бұл еңбек терапиясы әйелдерге қайта әлеуметтену процесін тезірек өтуге, қалыпты өмір деңгейіне бейімделуге қолайлы жағдай туғызады. Әлеуметтік нысандар үшін энергия үнемдейтін жылыжайларды пайдалану қызықты, онда көкөністер мен көк шөптер өсіріледі. Орталықтағы тұрғындар осы өнімді күнделікті пайдаланып, қыс мезгіліне тұздап қояды. Міне осылайша арнайы әлеуметтік қызметтер көрсету спектрін кеңейтуге мүмкіндік жасалуда деп отыр маман. Жоба практикалық мәселелерді шешумен қатар өңірдің басқа әлеуметтік нысандар жұмысында жасыл технологияларды енгізудің артықшылықтарын көрсетуде. Фитодиодты шамдардың экологиялық жағынан ең қауіпсіз және қуат үнемдегіш шам және ең басты құндылығы оларда уландырғыш заттардың жоқтығы. Ол Қазақстанның солтүстік өңірінде әсіресе әлеуметтік мақсаттағы объектілер үшін энергия үнемдеуді кешенді шешу мүмкіндігін жан-жақты көрсетуде.